Қызылорда қаласының тұрғыны Лаура Мүкібаева қызын көлікпен қаққан қала әкімдігіне қарасты мекеменің жүргізушісінен әлі күнге дейін көмек ала алмай жүргенін ашынады. Қызылорда тазалығы мекемесінің жүк көлігінің жүргізушісі қағып денсаулығына зардабын тигізді деген ана. Соның салдарынан қызының аяғын басып жүре алмайтын күйге түскенін айтады. Оқыс оқиға ақпан айында болған. Мектептен қайтып келе жатқан Кәусар Сәрсенбайды Қызылорда тазалығы мекемесінің көше тазалайтын жүк көлігі қағып кетті дегенді айтады анасы. Сөзінше сол оқиғадан кейін Кәусарды емдетемін деп бармаған жері қалмапты. Ал бұл жағдайға қатысты Кәусарды қақты деген Қызылорда тазалығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің көлігін тізгіндеген жүргізушісі не мекеме тарапынан тиісті көмек берілмеді дейді анасы. Қазір ешқандай жүргізушіден көмек жоқ. Жүргізушіден тек қана пролежіне матрас алып берген. Және бір екі рет 2-3 памперсімен влажный салфеткасын алып берген. Одан басқа ешқандай не болған жоқ. Көмек ретінде ешқандай жәрдем көрген жоқ. Ал кәсіпорын мамандары оқиғаның жұмыс уақытынан тыс болғанын айтады. Соған қарамастан Кәусардың емделуіне мекеме болып атсалысып көмек беріп отырмыз дейді. Шазатайым оқиға түскі үзіліс уақытында болған. Бұл оқиға байланысты мекеме тарапынан 100 000 теңге ақшалай жиналып берілді. Мекеме тарапынан баламды былай-былай дәрі-дәрмегін алып беруге жағдайым келмей жатыр, көмек бересіздер ме деген үмітпен бардым. Ол кісілерден ешқандай жауап жоқ, арызды қабылдап алды. Одан кейін ешқандай я біз көмек береміз немесе бермейміз деген ешқандай жауап болмады. Бүгінде 7 жасар Кәусар аяғын басып жүре алмайды. Лаура Мөкебаева түнімен қызының ауырып жылап шығатынын айтады. Ал қыз үшін түн ұйқысын төрт бөлген ана бауыр еті баласының аяқтан тұрып сауығып кеткенін қалайды. Абай Нұржанов, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда.